Ескердіңіздер ме? Бүгін еңбек күні. Қазақстанда ресми бекігеніне 7-ші жыл. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен 40-йықтың соңғы жексенбісінде аталып өтіледі. Еңбек түбі береке, еңбектеріңіз жансын. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның айшықты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Көп амандығына кепіл. Шамалған станциясында жаяу жүргіншілер үшін жаңа көпір қолданысқа берілді. Ұрпақ саулығына негіз. Қарасай ауданында Нұраман атты дене шынықтыру және спорт кешен ашылды. Көп-көптен талқылап жүрген тақырып, Текелі қаласына жаңа әкім тағайындалды. Егерде мен депутат болсам, Нұр Отанның партияшылық сайлауына қатысушылар үшін дебаттар жүріп жатыр. 500 мың тонна өнім жинап, 42 мың тонна қант алудан үмітті, жетісулық шаруалар қызылша жинап жатыр. Сақтанған қапы қалмайды, еліміздің 7 облысында құс тұмауы тіркелді. Алматы Қапшағай теміржол қатынасы жаңғырды. Тұран экспресс жүрдек пойызының жолақысы 80 теңге. Қарты бар ел, қазыналы ел. Алматы облысының құрметті азаматы Едіге Жүнісбеков 80 жасқа толды. Естідіңіздер ме? Естілікке шақырды. Ескерту іспетті. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев әлем елдерін вакцина жасау үшін саясиландырмауға шақырды. Коронавирус үшін шекара жоқ. Сондықтан Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысының індетке қарсы вакцина әлем игілігі болу керек деген ұстанымына ашық қолдау танытты. Аптада Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 75-ші сессиясы болды. 75 жылдығына орай онлайн өтті. Арқауы коронавируспен күрес толғандырған көпті. Жалпы саяси дебаттарында Қазақстан президенті де сөз сөйледі. Мемлекет басшысы Біріккен Ұлттар Ұйымының ашықтығын, мақсат міндеттері айқындығын, тиімділігін атап өтті. Біріккен Ұлттар Ұйымы бізді жұмаққа жеткізу үшін емес, тозақтан құтқару үшін құрылған деген пікір білдірді. Мен өз елімнің президенті және Біріккен Ұлттар Ұйымының бұрынғы жоғарғы лауазымды тұлғасы ретінде бұл көзқараспен мүлде келіспеймін. Бұған қарамастан біз үміт отын өшірмей, қайта оны лаулатуымыз керек. Ортақ мұрат мақсаттан бас тартпай, оған қол жеткізу үшін күш жігерімізге тың серпін беруіміз қажет. Анархияға жол бермей, халықаралық құқыққа негізделген қоғамдастық құруды жалғастыруға тиіспіз. Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының миссиясы мен жарғысын берік ұстанады. Сонымен қатар еліміз тұрақты, әділетті және өркендеген әлем құру жолын дағы ортақ міндетті жүзеге асыруға атсалысады. Біріккен Ұлттар Ұйымы 1945 жылы құрылған, мақсаты жаһан жұртын бейбітшілік пен қауіпсіздікке, диалог пен дамуға ұйыту. Қазақстан халықаралық ұйымға 1993 жылы қабылданды. 27 жылда мүше ғана болып қоймай, өз бастамаларын, ұстанымдарын ұсынып келе жатқан беделді мемлекеттердің бірі. Жоғарыда көрсетілген пікірталасқа 193 мемлекет онлайн-офлайн түрде қатысты. Атап өтерлігі, корона індет Біріккен Ұлттар Ұйымының абыройы мен мүмкіндіктеріне сәл көлеңке түсірді. Қасым Жомарт Тоқаев әлем қауымдастығын мұндай анархияға жол бермей, керісінше қиынша күш біріктіруге шақырды. Тұжырымынша коронавирус әлем халқын тізерлетті. Онымен тілекпен білек тоғыстыра күресу керек. Жаман айтпай жақсы жоқ. Екінші толқынынан да қауіп зор. Пандемия өте қауіпті. Індет Европада болсын, Америкада болсын, қазір екінші толқын пайда болып жатыр. Сақтықорлық жоқ дейді қазақ. Сондықтан бәріміз дайын болуымыз керек. Сақтанғанды сақтайды. Елімізде коронавируспен ауырғандар саны 107600-ге таяпты. 95% жазылып шықты. Әйтсе де 3515 адам әлі ем қабылдап жатыр. 1715 адам қайтыс болды. 25-ші 40-йықтегі мәлімет. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілі Бағдат Қожахметов хабарлады. Соңғы бір тәулікте елде инфекция тағы да 61 адамнан анықталыпты. Демек, сақтық шараларын күшейтпесе болмайды. Індеттің екінші толқынына дайындық Алматы облысында да кешенді. Медициналық мекемелер науқастар қабылдауға әзірленіп жатыр. Бірі Талдықорғандағы облыстық аурухана.
Пандемия тұсында облыстық аурухана жұқпалы аурулар емханасы ретінде қайта құрылды. Қосымша 300 жатын орында 2 бөлім ашылды. Мұнда індеттің асқынған түрімен ауырғандар жатқызылған еді. Қазір дәрігерлер сол сәтті өте қиын, әрі қарбалас кезең еді деп еске алады. Әрине қиын болды сол кезде. Күніне 100 адам, 120 адам науқасқа дейін түсіп жатты осы жерге. Сол таңда 180 төсек провизорлық стационар болды, 140 төсек инфекциялық стационар болды. Сонда біздің дәрігерлер күні-түні таңбай еңбек етті. Енді оны бейбіт күннің майдангерлері деп айтса да болады. Дәрігер-реаниматолог Нұрғазы Тұрдалиев әлі күнге инфекция ошағында жұмыс істеп келеді. Оның қазірде жасанды тыныс алу аппаратына қосылған ауыр халдегі науқастары бар. Әрбірінің саулығы қымбат, жіті бақылап отырады. Біраз тәжірибе жинап қалдық. Кезекті толқын бола қалса, құрал сайманымыз дайын дейді дәрігер. Мен 10 жылдық реанимациялық тәжірибемде ондай ауыр күндер көрген емеспіз, басымыздан өткізген емеспіз. Науқастар көп болды өкінішке орай. Ресурстар болған жоқ, бірақ шамамыз келгенше аппараттар аздау болды кішкене. Барынша қолымыздан келгенше талай жанның, талай осы қала тұрғындарының өмірлерін алып қалуға күшіміз салды. Науқастар бар, әлі де күресіп жатырмыз. Облыстық аурухана қызыл аймақта бүгінде коронавирус инфекциясымен 13 адам ем қабылдауда. Басым бөлігінің жағдайы жақсарған. Алғашында түскен науқастар қатарында өкпесі 90% зақымданғандары да болыпты. Дені аққалаттылардың күшімен қалыпты өміріне оралды. Түскен күннен міне аққалатты азаматтар бізді жақсы қарсы алды. Жақсы ем-домын беріп жатыр, жақсы. Қазіргі байқасам ендерге өте дұрыс қойылған сияқты жұмыстары. Мамандардың өздері де міне әр сағат сайын келіп, жағдайды біліп, көңілді сұрап, дәрі-дәрмектерін уақытында беріп жатыр. Ауруханада медицина қызметкерлері жеткіліксіз болған сәтте өзге емханаларда мамандар арнайы келді. Әріптестеріне көмек көрсетті. Алматыдан 4 медицина маманы жетті. Бірі Ғалия Сейтматова. 16 июньде осы жерге специалист жетіспегендіктен бізді Алматыдан осы жерге шақыртып, жерге келіп жұмыс істедік. Және осы шай болды, шайдан астам әлгінге дейін жұмыс істеп жатырмыз. Пандемия басталғалы облыстық емханада вирусты жұқтырған 2700-ге жуық адам ем алған. Алда жалда екінші кезең бола қалған жағдайда емдеу мекемесі емделушілерді қабылдауға дайын. Меруерт Қыдырбайқызы, Гүлназ Мұстафа, Мади Байбосын, Жетісу телеарнасы. Енді жақсы жаңалықтарға ойысалық. Әкім уәдесінде тұрды. Жұмада шамалған станциясында жаяу жүргіншілер үшін аспалы көпір қолданысқа берілді. Жыл бұрын дәл осы 40 айында теміржол өткелінде қайғылы апат болғаны мәлім. Адам өлімі де болды. Амандық баталып, халыққа көңіл айтып, көп жылғы проблемаларын шұғыл шешіп беруге сөз берген еді. Орындады. Көпір құрылысы пандемия кезінде де тоқтамады. Белгіленген мерзімінде қолданысқа өтті. Жаңа көпір шамалғандықтардың ескі арманы. Көлікте жаяу жүргіншіден өпір. 38 мың халық тұрады. Ауылды жарып өтер теміржол өткелі қауіпті. Талай адам қаза тауыпты. Әрбір 20-30 минутта пойыз өтеді. Пойыз өтеді, кейде адамдар құтып қалады, кейде пойыз келіп жатқанын көре тұра, ол жүгіріп өтеді адамдар. Мысалы үшін ол. Если андай тулпар деген скоростной поездар келсе, ол өте опасно. Например, мына жерге аяқтары сүрініп, может құлап қалса, ол кім жауап береді? Ол ешкім жауап бермейді. Енді мына көпір жақсы болды жалпы. Ешкімді күтпейді, поезд өтіп жатса да өте береді. Көпір деген өте жақсы болды. Міне балалар мектептен келгенше алаңдап отырушы едік. Өзіміз болсақ та үлкен кісілер ары-бері өткен кезде қаншама адам өлді мына жерде көпірдің болмаған кезде. Мына көпір деген салынып бір керемет болып қалды ғой мына жердің өзі. Міне қазірдің өзінде қарап өтіп бара жатып күнде өтеміз ғой енді бұл жерден. Бірақ та мына елкалар да салынып, гүлдер салынып бір керемет болып қалған. Бір рахмет, өте көп рахмет. Аспалы көпір көп амандығына кепіл. Ресейдің сапалы темірінен салыныпты. Ұзындығы 62, ені 3, биіктігі 10 метрдей. Мердігер ДСУ 13 серіктестігі. Сенімнен шықты деді әкім. Бұл Алматы аймағындағы 70-ші көпірі.
біз жергілікті бюджеттен 365 миллион теңге бөліп, тез уақытта бір жылдың ішінде жобасын да жасап, сараптамасын да шығарып, құрылысты да бітіріп отырмыз. Ұсыныс жасағанымызда республикаға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелевич қолдап, премьер-министр, арнайы министерство, Қазавтожол мына жобаны мына ауылдың ішіне кірмей үшін былай айналып өтетін, қай жерден өтетін, даже жолын, трассировкасын бәрін бірге жасап, қазір міне жұмыс жасалып атыр. Бәрі дұрыс болса, келесі жылы жылдың аяғына дейін міне Қазавтожолдың филиалының бастығы айтып отыр, бітіреміз деп. Енді оның бәрі халық үшін. Инженерлік құрылым қауіпсіз, жүргіншілер жолының қос қапталы да төбесі де жабық, баспалдақтары жайлы. Мүгедектер мен қарттар, бала көтерген аналар үшін қос лифті бар. Нысан күтіміне тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жауапты. Шамалғанның кәрісі де, жасы да қуанышты. Өткен жылы сол келіп, уәде беріп еді. Осындай нәрсе істеймін, мынанда автожолды да жүргіземін. Жаяу жүргіншілерді жолын жүргіземін деп уәде беріп еді. Бұл кісі уәдесінде тұрды. Қазір үкімет айтады ғой, сол әкім болсаң, тыңдайтын әкім бол, халықпенен бірге байланыс жаса деп. Бұл кісінің жүріп аралап барлығын көруі қазіргі кездеңдегі әкімге керекті қасиет осы. Жолүсті көпірлерін көптеп салу Баталыптың бастамасы. Алғашқысын Сүлеймен Демирел университеті студенттерінің сұрауымен салып бергені мәлім. Кейін халық өтінішімен Байсеркеде Есікте қолға алынды. Облыста жалпы 10 шақтысы жоспарда. Көлік қозғалысы қым қуыт, хабары көп, суыт жол учаскелерінде бой көтермек. Ал шамалғандағы көлік шиеленісі де шешімін табады. Темір жол өткелінен 800 метр жерден айналма жол салынып жатыр. Әкім келер күзде деді деп қуантып кетті. Қуаныш қосарланып жүреді. Дәл осы күні Қарасай ауданындағы Райымбек ауылында дене шынықтыру және спорт кешені ашылды. Іші балаға толғай. Салыну мақсаты да сол. Өскелең буынды дене шынықтыру мен спортқа баулу. Спортқа деген тұрақты қызығушылықтарын ояту. Жалпы Алматы облысында халық қуанар жобалар көп. Мәселен, ел ішінде ДКЗ атанып кеткен жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасының аясында ғана 1052 жоба жүзеге аспақ. Басым бөлігі әлеуметтік салада. Республикалық бюджеттен соңғы нақтылауларға сәйкес 105,6 миллиард теңге бөлінді. Игілігін бұйыртса ел көреді. Жаңа кешен Нұраман деп аталады. Заңды. Елімізде 100 спорт кешенін салу елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы. Діттегені ұрпақ амандығы саулығы. Екі қабатты, үш блокты ғимарат. Әмбебап нысан спорттың оннан аса түрін арналған. Бүгін керемет жағдай. Құттықтаймын. Осындай нысандар көп болсын, ашыла берсін. У нас в области много делается социальных объектов, ремонтируется. Только Карасайскому району мы по дорожной карте дали 10 миллиардов тенге. Когда такое было? Я когда был у Касым-Жомарта Кемелевича, я ему докладывал, как реализуется дорожная карта. Это очень хорошая программа. В один раз область получила 105 миллиардов тенге. 48 тысяч новых рабочих мест мы в этом целом создадим в этом году по области. Мемлекеттік жеке әріптестіктің жемісі құрылысына 1,8 миллиард теңге жұмсалыпты. Мемлекетпен мүдделес меценат Амангелді Шабдарбаев, қауіпсіздік кеңесінің мүшесі, Алматы облысының құрметті азаматы. Бүгінде әйгілі Буревестник волейбол командасын қайта түлетіп жүр. Әкімге құрметпен доп сыйлады. Игі тілекпен бірлесіп лента қиысты. Алматы облысында халықтың 30%-дан астамы спортқа қамтылған. Бүгінгі таңда 41 спорт мектеп, бір жоғарғы спорт мектеп және бір олимпиадалық резервтер дайындау орталығы, екі облыстық мектеп-интернат жұмыс жасап жатыр. 100 спорт кешенін салу үстінде Алматы облысы авангард. 8 аудан орталығында салды, биыл тағы 8-нің құрылысы жүріп жатыр. Мына кешен алып, аумағы 3650 шаршы метр, 180 адамға арналған. Әр қабатта әртүрлі спорт секциялары бар. Әкім құр қол келмепті. Бокс пен күрес залдарына кірді, Жақсылық Үшкемпір бағасын еске алды. Жас спортшыларға жолын берсін, бағы мен бабы жұғысты болғай деп сыйлықтарын үлестірді. Осындай жаңа спорт залы ашылып жатыр. Осыған рахмет елбасымыз, облыс әкімдеріне алғысым шексіз. Енді міне мектепте дайындалатын едік, енді жаңа спорт сарайы ашылды. Болашақта
Серік Қонақбаев, Серік Сапиев, Данияр Елісінен шақты чемпион болуға дайынмын. Кешеннің ең үлкен залы түрлі жарыстар өткізуге қолайлы. 325 көрермен орны бар. Әкім ырымдап, залда жетсу волейбол қыздар құрамасын марапаттады. 8-ші мәрте ел чемпионы атанғаны белгілі. Індет марапаттауларын кейінге шегірткен еді. Шара соңында жеңімпаз жетсу волейбол командасы Алматы қаласы мен Алматы облысының ардагер волейболшыларымен жолдастық кездесу өткізді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жаслан Шымкенше, Аманжол Жөңкешев, жетсу телеарнасы. Кадрлік тағайындау аптада Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісіміне сәйкес жергілікті мәслихат депутаттарының мақұлдауымен Алматы облысы әкімінің өкімімен Текелі қаласына жаңа әкім тағайындалды. Амандық Баталы оған сәттілік тіледі, жаңа мақсат міндеттер жүктеді. Бақтияр, Алтай жаман жұмыс істеген жоқ, старался, но вот новый закон и новый требование. Поэтому тебе вот от имени всех говорю, рахмет, спасибо. Я думаю, ты молодой еще, инициативный, энергии много у тебя. Колынан келген жасадым. Бақтияр Өнербаевтың текеліге әкім болғанына 3 жыл 10 ай, 2016 жылы 9 қарашада тағайындалғантын. Тынымсыз еңбек етті, ел алғысын алды. Ойда жоқта бағынышты шенеунігі пара алып ұсталды. Басшы кетуге міндетті. Президент пәрмені. Жаңа талап мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң актілеріне енгізілгелі жылға жуықтады. Бақтияр Өнербаев та өз еркімен арыз жазды. Заң үстемдігін құрметтейтін, заң үстемдігінің орындалуына атсалысатын Қазақстан азаматы ретінде өзімнің өтінішімді бердім отставкаға. Амандық ауасы бүгін қабылдап, енді бүгін сіздердің араңыздан кетіп жатырмын. Мен үшін Текелі қаласында жұмыс істеу үлкен мәртебе болды. Мен үшін бұл өмірімде қалатын бір жақсы бақыт заттарының бірі деп айтсам болады. Текелі мен үшін өте бір жақын, жүрегіме жақын қалалардың бірі болып қалады. Сіздерге үлкен рахмет. Амандық Баталов сырттан кадр іздемейді, іскер белсенді жастарды өсіріп жатыр. Текеліге де 42 жасар Молдахметов Батыр Қайыркенұлын тағайындауға ұйғарыпты. Үш жоғары білімі бар. 2002 жылдан мемлекеттік қызметте көмекші маман, бас маман санаттарынан өткен. 2011 жылдан Панфилов ауданы әкімінің облыстық құрылыс, кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму, сәулет құрылыс бақылау басқармалары басшыларының орынбасары қызметтерін атқарды. 2017 жылдан Текеліде аппарат басшысы әкім орынбасары болды. Маған көрсеткен сенімдеріңізге рахмет. Елбасы, ел президенті алға қойған мақсат міндеттерді орындауға бар күш-жігерімді жұмсаймын. Адал қызмет етемін. Амандық Баталов активпен кездесе алмады. Есесіне ел қалаулыларын президент жолдауын жүзеге асыруға қанаттандырды. Толымды істерді тізді. Аймақ бюджеті шамамен 760 миллиард теңге. Ішкі жалпы өнім 3,5 триллион. Өнеркәсіп ауқымы 1 триллион. Аграрлық салада да көрсеткіш 960 миллиард теңге. Текеліліктердің де үлесі бар деді. Глава государства, Қасым-Жомарт Кемелевич, поблагодарим. Это наш общий труд, бәріміздің еңбегіміз. Айтты рахмет, амандығы бар. Впереди у нас большие задачи в связи с выборами. Кездесу соңында жас әкімді орнына отырғызды, мақсат міндеттер жүктеді, сәттілік тіледі. Ең бастысы Текелі шағын қала, орнында жайланып отырма, жаяу жүр, әр көшені, әр ауланы арала, халыққа қалтқысыз қызмет жаса деп ескертті. Абыройда алғыста еңбекпен ғана келеді. Егер де мен депутат болсам, Нұр Отан атынан праймеризге қатысып жатқандардың сөз басы осындай. Бұған дейін әлеуметтік желі арқылы жарыса жазып еді, аптада партияішілік сайлаудың жаңа кезеңі басталды. Үлкен дебаттарға қатысып жатыр. Үлкен үмітпен үлкен мақсат міндеттерін, азаматтық ұстаным бағыттарын таныстыра бастады. 30-40-ке дейін жалғасады. Праймеризге қатысушылардың пікір сайысы ашық форматта өтіп жатыр. Біріне Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалының төрағасы Амандық Баталов арнайы барды. Депутат мандатына үміткерлер тарапынан маңызды ұсыныстар, ұстанымдар бар жоғына құлақ салды. Назар аударарлық ұтымды идеялар іздеді. Бұл жолы бақсынаған 6 үміткердің басым бөлігі әлеуметтік сала жоқтаушысы, қолдаушысы болғысы келетін көрінеді. Экология, білім, спорт және жастар мәселелерінде қамтығандары бар. Алайда кейбірі өңірде атқарылып жатқан
жұмыстар тұрғысында хабарсыз екендіктерін байқатып алды. Үміткердің бірі қысқы спорт түрлерін дамытып, аймақта мұз айдындарын салуға атсалыспақ екен. Амандық Аббасұлы Жетісу жерінде қысқы спорт әлдеқашан даму алғанын, бұл күндері мұз айдындары қалада да, далада да таңсық дүние емес екенін аңдатты. Әрі климаттық өзгешеліктер бұл бағыттағы үлкен жобаларға қолайлы еместігін жеткізді. Маганда Ковадам Сушасаран, хоккейный нен салайки. Но мы южный город все равно. Общий спортивный без она уже старт салтку, керемет. Я узерде жерматурт мы квадратный метр в унике зал. Сон мы с ним каншама чемпион даром сшихта. Вот. Кадр много плавательный бассейн. Каншама адам хотят вот именно плаванием заниматься. Поэтому мы на салда. Просили велоспорт, просили вот зимний вот это. Но бәрі рет-рет мен келеді. Келеді, бюджет не безграничный. Жалпы Алматы облысында праймеризге қатысушы 1064 кандидат бар. Қазір 178 топта пікір сайысқа түсіп бақсынауда. Үздіктері қазан айының басында анықталатын болады. Осы тұста өңір басшысы депутат болып, халық игілігі үшін қызмет етем деушілерге сәттілік тіледі. Маған өте ұнады. Ертең сіздер депутат болғанда у вас появится аудитория. И вот вы сізді уже халық тыңдайды. Бізде қазір 360-да, 360 депутат, сосын 45 облыс деңгейінде, и сосын 8 кандидат мәжіліске, на дебаттарда қатысып жүр. Поэтому лучше из лучших должны. Бәрлігімізге сәттілік тілеймін. Айта кетсек, ертең Алматы облысына Нұртан партиясы төрағасының бірінші орынбасары іссапармен келеді. Бауыржан Байбек праймеризге қатысушылармен кездесіп, үміткерлердің бағдарламаларымен таныспақ. Мирет Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Күзгі жиын-терін аяқталып қалды. Ел бойынша дәнді дақылдардың 93,4% жиналды. 18,2 миллион тонна астық бастырылды. Орташа түсім гектарына 12,3 центнерден. Үкімет отырысында бұл көлем елдің ішкі қажеттілігін толық қамтамасыз ететіндігі аталып өтілді. Премьер-министр Асқар Маминнің есебінше, биылғы астықтың экспорттық әлеуеті 7,5-8 миллион тонна. Бұл өткен жылдағыдан 12,5% артық. Осыған орай үкімет басшысы сала министріне астық және астық тұқымдас дақылдарды өңдеу саласы мен экспорттық әлеуетін дамыту бойынша жол картасын әзірлеуді тапсырды. Ауыл шаруашылығы министрлігі астықтың сатып алу бағасын белгілеуді қамтамасыз етсін және нарыққа қатысушыларды хабардар етсін. Әкімдерге форвардтық сатып алу механизм арқылы қаражаттың қайтып келуін қамтамасыз етуді тапсырамын. Қыркүйектің соңы шаруалар үмітпен күткен тәтті түбір әбден піскен уақыт. 20-шы жұлдызынан бастап жинай бастады. Алматы облысында алқабы ұлғайтылып, 16-да 1 мың гектарға жеткені мәлім. Жоспар 500 мың тонна өнім жинап, 42 мың тонна аққан талу. Ақсу мен көксу зауыттары 100% дайын тұр. Көксу 25-ші қыркүйекте қызылша қабылдай бастады. Ал Ақсудағы қабылдау пункті 29-ында ашылады. Тау болып елген тәтті түбір, шаруалар жерден қазып алған күйі балғын түрінде әкеліп жатты. Қабылдау науқаны басталғанын естіп, дала диқандарына таңнан тыным жоқ. Жаздағы жиған тергенін жаңбырмен қарасында қалдырмай, дергезінде бәрі өткізгісі келеді. Бірі Ақылбек Ерғазин. 3 жыл өзбей қызылша өсіріп келеді. Зауытқа биыл бірінші рет әкеліп, алғашқы болып өзі алып кірді. 25 гектарға дақыл сеуіпті, алқап бітік шықты дейді. Шамамен 55 тонна алудан үмітті. Алғашқы 7 гектардан бастағанбыз, былтыр 17 гектар ектік, биыл 25 гектарға ұлғайттық. Аздап-аздап тәжірибе жинап, егін алқабын көбейтіп жатырмыз. Уәде берген субсидиялардың бәрін беріп жатыр. Тұқымға, гербицидтерге, тыңайтқыштарға бәріне берді уақытында. Биылғыда өнім болады деп ойлаймыз, Аллаға шүкір, бар өнімде. Өнім пайдасы бар әрине, еңбек етіп, жақсылап қарап нетсе болады еңбегі. Қант зауыты жаңа маусымға тың күшпен кірісіп жатыр. Өндіріс орны биыл да қондырғыларын жаңартты. Қабылдау пунктінде автоматтандырылған таразы қойылған. Шырынды қыздыратын аппарат та заманауи. Бұған дейін қант шығарудағы тәтті суды алу процесі 15-20 минут аралығында жүргізілетін. Қазір бұл қиындық артта қалды. Бір жыл бұрын табиғи газға қосылған. Қазір газ тікелей зауытқа келеді.
сондықтан оның несі үнемділігі көп. Завод, ана диффузионный аппарат, центрифуга, оборудованиялардың бәрлігі жөндеуден өтіп, қазір іске қосуға дайын тұр. Өңір дихандарының қарқыны жоғары. Бастапқы күннің өзінде 300 тоннаға жуық қызылша қабылданды. Көксумен қоса Ескелді Қаратал аудандары мен Талдықорған қаласының шаруалары өнімдерін әкеп төгіп жатты. Қызылша аймақтың төл дақылы биыл егіс алқабын ұлғайтқандар қатары көп. Облыс бойынша 16100 гектарға тәтті түбір себілген. Бұл былтырғыдан 2000 гектарға артық. Ағымдағы жылы қант қызылшасының егіс көлемі 2000 гектарға ұлғайтылып, 16100 гектар болды. Одан 500 000 тоннаға жуық өнім алу жоспарда. 42 000 тоннадан астам қант өндіру жоспарда. Бұл жаңағы республиканың жаңағы 17% қамтамасыз етеміз деген ойдамыз. Зауыт қызылша өңдеуді келер апта бастайды. Әзірге іші сыртын тазалап, техникалар тексеріліп, дайындық жұмыстары жасалып жатыр. Ақсу қант зауыты да келер апта тәтті түбір қабылдайды. Жалпы қос өндіріс ошағы биылға 500 000 тонна қызылша жинауды жоспарлап отыр. Осылайша Жетісу топырағында өскен өнімнен алынатын таза қант көлемі көбеймек. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Сақ болыңыздар, Қазақстан бойынша 7 өңірде құс тұмауы тіркелді. Алғаш ошағы 13-42 күні солтүстік Қазақстан облысында тіркелген еді. Ауыл шаруашылық министрі Сапархан Омаров дереу кешенді шаралар қабылдаған болатын. Алайда індет өршіп кетті. Қуантарлығы адамға жұғу дерегі жоқ. Солтүстік Қазақстан облысында құс тұмауына байланысты 10 елді мекен карантинге жабылып, залалсыздандыру жұмысы жүргізіліп жатыр. Сараптама нәтижесінде құстардың қырылуы жабайы құстардан келген анықталған. Олардың жыл жаққа ұшатын уақыты құстар су қоймаларында болған, оны үй құстары пайдаланып ауру жұқтырған. Өкінішке орай құс тұмауы тағы 5 облыста тіркеліп отыр. 19-21 қыркүйек аралығында Бескөл құс фабрикасында 41 мыңға тарта құс қырылды. Ақмола облысы туралы айтар болсақ, 5 ауданның 9 ауылында құстың қырылу фактісі тіркелді. Жалпы 286 құс өлді. Тиісінше 19-42-тен бастап Ақмола облысының Жарқайың ауылдық округінен құс өнімдерін сыртқа шығаруға уақытша тыйым салынды. Одан бөлек Қостанай облысының 6 ауданында осындай жағдай тіркеліп, ол жақтарда 505 құс қырылды. Құстардың жаппай қырылуынан фабрика қызметкерлер жұмыссыз әрі табыссыз қалатыны анық. Министрлік әрбір шаруа иесіне өтемақыны 3 күннің ішінде түсіреміз деп уәде берді. Құс фабрикаларының иелері үшін республикалық бюджеттен 400 миллион теңге қаражат бөлінген. Енді құстарға да вакцина салынбақ. Республикалық запастан 1,4 миллион доза вакцина бөлінді. Бұл 4,7 миллион бас құсқа жетеді. Сондай-ақ ертең қосымша 1 миллион вакцина келінеді. Ол 3,5 миллион құсқа вакцина салуға жетеді. Жұртшылықты коронавируспен қатар кеп алаңдатқан құс тұмауының адамға зияны жоқ. Десек те құс етін 70 градуста қайнатып, жұмыртқасын жақсылап қуырып жеген дұрыс дейді мамандар. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Құс дегеннен шығады. Саятшылар сүйінерлік жаңалық. Еңбекші Қазақ ауданында қыран дәстүрлі аңшылық орталығы ашылды. Төлеби ауылы маңында бұрын жетісулық бүркітшілер ғана жиналатын. Жаңа орталық республика бойынша құсбегілердің басын қосып, аңшылық саятшылық дәстүрді кеңінен насихаттауға жол ашпақшы. Бекзада өнер насихатталатын орталық Төлеби ауылы маңында Түргеннің төрінде ақ сәлделі Алатаудың бөктерінде ашылды. Бас жағы биік төбелі, етегі көсілген жазық, ит жүгіртіп құс салуға қолайлы. Жалпы аумағы 7 гектар. Құсбегілер көптен күткен аталмыш орталықты ашқан кім дейсіз ғой? Ол сахарадағы саятшылық өнердің дамуына 30 жылдан аса уақыттан бері тер төгіп келе жатқан қазақтың қайсар қызы Жалайыр Шора құсбегілер мектебінің директоры Бағдат Мүктеке қызы. Саятшылық құрар орталықтың салтанатты ашылуына бірқатар ұлттық өнер жанашырлары мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Ал тазысын соңына ертіп, қолына қыран құсын қондырып келген құсбегілердің қуанышында шек жоқ. Бұның беретіні көп бізге. Біз өзімізге ғана емес, халқымызға, ұлтымызға, жаңағы одан қалды біздің шет ел мемлекеттен келген қонақтарымызға да өзіміздің ұлттық дәстүрімізді, аңшылық дәстүрімізді паш етіп, ары қарай көрсету біздің мақсатымыз.
көп нәрсе береді, беретін көп. Қазір әулетіміз ғана біз жерге келіп отырмыз. Соның бір күшімді ұлдарым бәрі бүгін үш бүркіт әкеп отырмыз. Тазымыз, төрт тазымыз келді. Оны қазір нәтижесін көресіздер, көрсетеміз сейт жағасын қалай шыру. Сондықтан күнделікті бұл шыру, аңға салу, өшерден тауға дейін барып келу, мұндай орталық үлкен орталық болып ашылады. Бұрын соңды елде болмаған мұндай орталық енді саятшылардың басын бір арнаға тоқтады. Ортақ тәжірибе алмасады. Сөйтіп Бекзада өңірдің жарқырап күні тумақ. Тіпті облыс аумағындағы этнотуризмнің дамуына да үлесі зор дейді сала мамандары. Туристер тек қана табиғат аясында демалмай, сонымен қатар тағы да қосымша бір қызметтерді қабылдағысы келеді. Ол үшін олар төлеуге дайын. Бүгін мысалы өзіммен бірге мен 10 шақты ірі туроператорлар алып келдім. Олар көрсін, қалай қандай бағдарламаға қоямыз осындай этно орталықты. Себебі бұл орналасу жері өте ыңғайлы. Шарынға барсаң да осы жерге кіріп кетуге болады, Көлсайға барсаң да кіріп кетуге болады. Мәселен, Харгосқа турлар жасайды. Соның бәріне осы этно орталықты қосуға болады. Бұл күні қолына қоспасы қайқы садақ алып, ат үстінен адырнаны кере тартып, жебесін нысанаға дөп тигізетін садақшылар да өз өнерлерін паш етті. Ал бүркітшілер әудем жерден қыранын қолға шақырып, артынан шырғаға салды. Күздің алғашқы айы болса да бапсыз екенін қызыл көзді қырандар байқатқан жоқ. Қоянға салған жерден қалықтамай қадала түсіп, шеңгелін салды. Көк кептерді кеудесінен қағып түсірген қырағы қаршығалардың да өнері қонақтарға таңдай қақтырды. Көк аспанның еркесін қартталаның тағысын қол құйреткен тағылымы биік бірегей саятшылық өнерге үлкенді қойып балашағаға дейін таңдай қағысып рухтанды. Кез келгеннің қолына қона бермейтін, үйрене бермейтін, ауаның тазасын, аспанның биігін, судың мөлдірін, еттің жаңағы қан тамып тұрған ең бір жаңағы тәттісін ғана пайдаланатын құс. Сондықтан осы құстың бойындағы қасиет біздің қазақтың бойында бар. Қазақтың бойында. Мен енді ылғи айтам осы, біздің қазіргі көктуымыздың желбіреп тұрған, күннің екі қанатымен ұстап тұрған осы қыран. Бұған қоса қаз жұмыртқасындай қатар тізілген ақшаңқан үйлер ат әбзелдері мен саятшылық құралдарына толыпты. Қас шебердің қолынан шыққан көркі көз қарықтырар ұлттық нақыштағы қолөнер бұйымдары да жоқ емес. Біз көшпелілер дәстүрі мен ұлттық өнерді насихаттауда барымызды саламыз. Алда талай қансонар мен салбурын осы орталықта өтеді. Қолға алғанымыздан ойға алғанымыз әлі көп дейді орталық жетекшісі. Ол қазақтың дәстүрлі аңшылығы. Бұл деген тек қана жаңағы аңаулап қайтып келу емес, бұл қазақтың да дәстүрлі аңшылығында бүкіл қазақтың тұрмыс салты, жаңағы мәдениеті барлығы осы аңшылықта жатыр. Жас ұрпақты өзінің ұлтын сүюге, жаңағы өзінің ұлттық құндылықтарын сүюге тәрбиелесек, келешекте ұлтжанды азаматтар тәрбиелейміз ғой деп ойлаймын. Сондықтан да біздің енді мен 30 жылдан астам енді осы салада жұмыс істеп келе жатырмын ғой. Енді қазір енді біраз жасқа келдім, менің осы арманымның бірі осы ұлттық аңшылықты жаңғырту, осы қазақтың салт дәстүрін сол мақсатымызға қазір жетейік деп қалдық енді. Тау жастанған Түргеннің тамаша табиғат аясында рух серпілтер ән тыңдап, ұлттық өнердің қызығын тамашалаған қонақтардың көңілдері бір серпіліп қалды. Енді алда алғашқы сонарда осында жиналсақ деп тарасты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Білетін боларсыздар, бүгін еңбек күні. Қазақстанда ресми бекігеніне 7-ші жыл. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұсынысымен 40-тың соңғы жексенбісінде аталып өтіледі. Еңбек түбі береке. Көксулық Күлтай Қабдолданова ұрпағына айтудан жалыққан емес, бақытын еңбектен тапқан жандардың бірі. Әйел адам атқара алмас іс, көтере алмас жүк жоқ дейді. 25 жыл ер азаматтармен тең трактор айдап жер жыртыпты. Еңбек күнінде дәл осындай қарапайым еңбек адамдарына құрмет көрсетілсе дейді тілшіміз Кәмшат Мұхамеджан. Нембері көбірі, көбірі, көп-көп деген мұрау. Көбірі деген осындай балақай. Шөбересінің емірене сүйіп отырған Күлтай Қабдолданова күні кешеге дейін төрт түлікті төлдетіп, қой қоздап, жер ананы идіріп, егінде жүрді. Екінші анасында көрген еңбекке ерте араласты. Мектеп бітіре сала 18 жасында шопан көмекшісі болып сахманда қызмет етті.
кейін шаруашылықта жүріп, техникаға қызығушылығы ауды, тракторды тізгіндейді. 25 жыл темір тұлпар ролінде отырып, 1000 гектардан аса жерді жыртты. Бүгінде ауылдастары оны трактормен қара жерді қопарып, ақбидайдан алтын тау тұрғызған батыр қыз деп атайды. Атам айттым, мен трактор айдайым, қалай болса да деп. Сосын ойбай баламай трактордан мен қорқам. Жаңғыз баланың жолдасысын, сен кетсең, бізді кім асырай? Жағдай трактордан бірден кеп оқ болсаң, деп атамыз жылағандай болды. Сосын мен айттым, мені бәрбір дәйеркеге бар дейді. Дәйеркеге барсам, мен сіздерден бөлініп кетем. Сондықтан мен трактор айдайым. Үйге ертеңгісін кетем, кешке жақын келем, сіздер менің қазымда боласыз. Қаһарман қыз түздің ғана емес отбасының да ұйытқысы бола білді. 21 жасында тұрмысқа шығып, 4 баланы өмірге әкелді. Отағасынан тым ерте айырылып қалған соң, ол қызын бір өзі жеткізді. Ата-енегеде құрметін аямай, қолын алып қызмет көрсетті. Бүгінде сан жылғы бейнеттің зейнетін көріп отыр. Соңынан ерген ұрпағы онымен мақтанады, марқаяды. Осындай анамыздың барына қуанамыз. Енді еркек адамнан артық тәрбиеледі. Ұлдар болса да біздің үйде менің мамам еркек адамнан артық тәрбиеледі. Ұлдардың бәрі жаңандай спортсмен болды, бауырларымның енді үшеуі де десем, өтірік айтпаймын, үшеуі де. Адал еңбек қалтқысыз қызмет ананы марапат құрметтен де кем қылмады. Еңбек қызыл ту Ленин ордендерін кеудесіне тақты. Ерен еңбек ерлетті. Бүгінде ауданның құрметті азаматы, құрметті зейнеткері. Кабрат Мухамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Қарты бар ел, қазыналы ел. Алматы облысының құрметті азаматы, еңбек ардагері Едіге Жүнісбеков қария 80-нің сеңгіріне шықты. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың сыныптасы, елге жерге еңбегі сіңген, жас ұрпаққа бағыт-бағдар нұсқаған қадірменді ақсақал. Құрманжан Қасымжанұлы құттықтап қайтты. Елге еңбек ету ер азаматтың қасиетті парызы. Едіген Исатұлы 1940 жылы 26 қыркүйекте Әйтей ауылында дүниеге келген. Орта мектепті тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлымен бірге Қаскелеңдегі Абай мектебінен тәмамдайды. Ал 1964 жылы Алматы зоотехникалық малдәрігерлік институтын зоотехник мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын Гвардия ауданы Амангелді атындағы халқоздан бастайды. 1984-85 жылдары Күрт аудандық партия комитетінің хатшысы, аудандық атқару комитетінің төрағасы сынды міндеттерді мойнын алған. Іскер азамат ілгері баспай тұрсын ба? Ел тәуелсіздік алған жылдары облыстық кеңестің, яғни мәслихаттың төрағасы, жоғарғы кеңестің депутаты, сондай-ақ облыс әкімінің бірінші орынбасары сынды жауапты қызметтерді абыроймен атқарады. Өмір бақи облыстық көлетірім. Біресе мәслихаттың секретарі болдым. Біресе диссовет деген шықты, соның председателі болдым. Көп жылдар. Мәслихатқа екі рет барып, екі рет басқа жұмысқа ауыстық. Біресе депутат асвобождені Верховный советтің бірінші екінші созығына депутат болдым. Сондай жұмыстар барлығы. Өмір бақи Алматы облысында жұмыс істедім. Абыз ақсақал еңбек жолындағы аса бір қиын кезеңдерді 90-шы жылдардағы тоқырау жылдарымен байланыстырады. Сындарлы сағатта ауған жүкті түзетіп, ел бірлігін күзетуде өз сыныптасы Нұрсұлтан Назарбаевпен бірге білек біріктіріп, жұмыла жұмыс істегенін үнемі мақтан тұтып отырады. Ақша жоқ, дүкендер бос, қиын заманда жұмыс істедік қой, солақта. Пенсия алу деген. Шәріштер тайық, пенсияламай жүреді. Ана министерстудың бөкітеді, соған барып, чалынамыз, бізге көбірек ақша берір, орталық облысы. Сонда қиын уақытта бастан өткіздік қо, сонда елдің бірлігін сақтап, елдің барлығына басу айтып жүрген елбасыға өте керемет еңбегі. Тұңғыш президентіміз әрқашан өз сыныптастарын назардан тыс қалдырған емес. Әрине жауапты қызметті қайырып жыл сайын орталарында бола бермейді. Десе де өзгеде қарапайым жандар секілді үнемі жақсылықтарын бөлісіп тілеулес болып отырады. Өткен жылы Едіген ақсақал дәл осы күні 79 жасқа толғанда елбасының құттықтауын облыс әкімі Амандық Баталов әкеліп табыс еткен еді. Жас болған сайын ыстық болатын мектептес достарым. Мені ұмытпай шақырандарыңызға рахмет. Әрине бірге болғым келеді. Бірге деп есептеңіздер. Менің шегі жоқ міндеттерім тағы да жол сапарға жетелеп барады. Бұл осы жазда мен де сендерді шақырсам деген
деп жүргөнмүн дейт. Кабарласармыз депти. Баршаларыңа денсаулык, жаныңа, урпактарыңызга береке, бакыт тилеймин. Баягы Нурсултандарым деп жазыпты. Орайы келгенде аксакал абызды кыял канатына миндирип балалык шакка бир саяхаттатып кайттык. Сыныптасы болошак президент Нурсултан Абишулунун кандай окуушу болганын да сурап көрдүк. Бугусунун эрекчилиги өтө жакшы окуда. Каруулу болду. Сонун күн биз баламыз гой, улакта бала дейбиз энди. Бир-бирибиз менен чатышып калабыз, урушуп калабыз. Төбөлөшүп калатын да жагдай болот. Сонда мында бул киши буундайга аралашпайтын. Бир бизден бөлүнүп кетпейтин. Акылын айтып жүрүшү. Сол убакта бизден көрө ажыптыр акыл деген го. Жаңа гана тәуелсіздік алып, тай басқан жас отанға саналық ғұмырында сапалық қызмет еткен абыз ақсақал ел бірлігін аузынан тастамайды. Үш қызынан тараған ұрпақтарына үнемі тек бір ниет, бір тілек болса ғана бар қиындықты еңсереміз деп насихат айтып отырады. Бірлік болса барлығымыздың тірлігіміз түзеледі. Жеріміз бай, еліміз ішімізде тыныштық болса берекелі боламыз. Бүгінде Құдай қосқан қосағымен немере шөбірелерінің ортасында бақытты ғұмыр кешіп отырған Едіген Жүнісбеков қартайдым деп жантаймай аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы қызметін атқарып келеді. Бізде жаратқан шаңырағыңызға берер жақсылығын еш уақыт аямасын деп тілеп қайттық. Құрманжан Қасымжанұлы, Ерболат Антелов, Жетісу арнасы. Сөз соңында темір жол саласынан тағы да бір жаңалық. Қапшағай қаласының 50 жылдығына тарту, араға 5 жыл салып, Алматы-Қапшағай, Алматы темір жол қатынасы қайта жаңғырды. Тұран экспресс жүрдек пойызы екі ортаға 1,5 сағат жүреді. Есесіне бағасы қол жетімді. Жолақы 80 теңге. Алматыға қатынап жұмыс істейтіндерге жақсы болды. Әрі биліктегілер қалааралық тас жолдағы көліктердің саны азаяды деген үмітте. Тұран экспресс таң тұрып Алматыға кетіп, кеш Қапшағайға қайтатындар үшін тиімді-ақ. Ертемен сағат 5:52-де жолға шығады, кешқұрым 18:58-де Алматы 1 вокзалынан кері аттанады. Екі ортада 1,5 сағат жүреді. Алып мегаполиске 7:30-да жеткізіп тастайды. Сағат 8-де жұмысқа баруы тиістер үшін тиімді дейді жауаптылар. Жолақы 80 теңге. Қолма-қол ақшамен де оңай жүйесі арқылы да оңай төлеуге болады. Алматы Қапшағай осы 20 сентябрьден бері ашылып жатыр. Бірінші рейсіміз открытие болды. Соған халыққа өте ыңғайлы маршрут, бәрі халық қуанып мақтап жатыр. Проездіміз 80 теңге. Енді-енді адамдар мына енді-енді естіп, енді-енді келіп жатыр. 19 адам уже началын басында енді бір 5 адам, 6 адам келді. Қазір уже 19-20 адамдай уже жайлап-жайлап көбейіп жатыр. Адамдар естіп уже келіп жатыр. Пойызда 5 вагон бар. Әрбірінде жолаушының қолайлы жетуіне жағдай жасалған. Желдеткіштер, розеткалар, жолай телефон қуаттауға болады. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қол арбалар қарастырылған. Қапшағайлықтар қуана қабылдапты. Темір жол қатынасы арзан. Алматыға дейін көлігі жоқтар таксиге 500-700 теңге төлейтін. Қыста қыр астында тайғақ жолмен таксилеткеннен темір жол қауіпсіз әрі жайлы дейді. Я считаю, что это прекрасный подарок. Бұл қаламыздың ел жолдығына тамаша тарту болды. Поезд адам үшін ең ғайлы, әр қауіпсіз транспорт қой. Үлкен мегаполисте жұмыс көп. Қапшағайлықтардың 15% Алматыға барып келіп, табыс тауып жүр. Сондықтан бұл шешім халық үшін өте тиімді болды. Естеріңізге сала кетелік, Тұран экспресс пойызы бұрында болған. Жолаушылар көп болмаған себепті 2015 жылы жабылып қалған еді. Темір жол қатынасын қайта жандандырмас бұрын жауаптылар сұранысты анықтапты. Сендірулерінше қазір жағдай өзгерген. Қалааралық қатынас қажеттілігі артыпты. Тиісінше пойыз тұрақты қатынайтын болады. Гүлжанат Мақұлжанова, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа апта жақсы жаңалықтармен қуансын. Жексенбіде жүздескенше.